Тара электронды сандық қолтаңбаға қатысты айтып жатыр. Яғни бұның мерзімі біз білетіндей бір жылға ғана жарамды. Жалпы бұны мерзімсіз қылуға болмай ма? Өйткені дәл бір керекті кезде баратын кезде өте мерзімі өп кетіп шығып тұрады да. Аяқталып қалады мерзімі. Өзімде бірнеше мәрте соқтықсам осы проблемамен. Қараңыздар, біріншісі. Бізде ұзарту десеңіз, ол бізге ішті, енді бізді, біз енді маманбыз ғой. Оны бір батырманы басып ұзарта саламыз. Бірақ ол неге ұзартылмайды? Неге біз ұзартпаймыз? Ақпараттық қауіпсіздік салдарынан. Сіздің жеке қолтаңбаңызды біреу жаңағы алып, мемлекеттік қызметтерді ала алады, мынау жеке мүлкіңізді де басқа кісіге де аудара алады. Сондықтан ол жаңағы енді жеке құрал ғой, өзіңіздің қолтаңбаңызды, қолтаңбаңыз сияқты, ол жаңағы электрондық цифрлық қолтаңба. Сондықтан ол қолтаңбаны енді қолдану тәуекелдері өте көп. Басқа адамдар жаңа оны қолына басқа адамдардың қолына түссе, олар енді жақсы адам ба, жаман ба қайдан білесіз? Сондықтан мен ойлаймын, оны жаңа ұзартудың жолы негізі ол өте оңай. Қазіргі таңда егер мобайл арқылы биометрияңызды жасап, тек қана өзіңізді Face ID арқылы биометрияңызды жасап, ұзартудың бір батырманы басып ұзарта аласыздар. Оны сондай қылып жасадық. Сондықтан бірақ 3 жылға ұзарту мәселесі әлі талқыланып жатыр, бірақ ақпараттық қауіпсіздікке жауап беретін мамандар оған жаңағы тәуекелдер мол екенін бізге айтып жатыр. Сондықтан мен оны бір басым ғана жаңа нете алмаймын, қабылдай алмаймын. Оны жалпы енді халықаралық стандартқа сай жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ оны жаңа жеңілдету үшін біз оны биометрияны ойлап таптық. Яғни қаншалықты қауіпсіз? Енді қараңыздар, өзіңіздің телефоныңызда болған электрондық қолтаңба флешкаңыздан гөрі өте жақсы. Неге десеңіз, флешканы жоғалтып аласыз, бір жерде қалдырасыз, оны паролін қайда кім біледі, бірден 1 2 3 4 5 6 шығар, көп жерде сонда солай. Сондықтан оны пайдалану сіздің тек қана сіздің құқығыңыз ғой. Сіздің электрондық цифрлық қолтаңбаңыз. Ал қазіргі құрылғы төсекке жататын да, жұмысқа келетін де бір құрылғы бар, ол телефон. Сондықтан смартфоныңызда жүктеулі болса, өзіңіздің биометрияңыз арқылы электрондық қолтаңбаңызды қоясыз ба, қоймайсыз ба, соны сол жерде, сол EGOV Mobile-дың ішінде ғана қоятындай қылып, біз 2 жылдың ішінде соны насихаттаймыз. Яғни жалпы тондарға электрондық цифрлық қолтаңбаны шығару үшін мүлдем халық келмейтін болады. Тек қана биометрияны сол тәсілді ғана қолданатындай қылып жасап жатырмыз. Яғни қолтаңба болмайды ол кезде? Қолтаңба болады, бірақ қолтаңба қосымшаның ішінде болады, және биометрия арқылы жүргізіледі.